осы деген не? Сол, мен өзім түсіндім бұл аруақтың қыспағы. Бұл енді маған бір рухани таза керек, тазару. Қыспақ енді қаяқтан түсіп отыр? Осындай қазір мына емшілер бәрі осындай мен айналысады деген көп қой енді. Шүкір етейін ана ол дегенде қандай нәрсе болсын Құран менен пайдаланғаннан кейін қуат алмаса болады. Сондықтан қазіргі біздің осы жасап жатқан бүкіл мына рухани жаңғыру бәрі айналып келгенде бұрынғы біздің ата-бабаларымыздың меңгерген дәрежесін орнына қоймай, ар-ұятымызды, өмір салтымызды қоймай, біз әр қадамнан бір қадамда қозғалмаймыз. Бұның бәрі жалған болады. Мейлі қанша білімді болайық, өнерді болайық, барлығы біз жаңағы алға жылжу үшін әуел бұрынғы ескілердегі бізге керекті жақсы аманат мирастардың бәрін біз орнына қоюымыз керек. Сонан кейін бар, әрі қарай енді оны дамыту басталады. Яғни біз қазір мына Ақбұсын қарауыз бұрын ауылдың кезіндегі екі белгімен ашылған. Енді жеті белгімен болу керек. Жеті көп қой, бәрі жеті. Екі белгімен Құран үніне жалғанады, жетімге жалғанады. Сонан кейін барып біз енді бұдан әрі қарай даму сатысына жолына түсеміз. Яғни ауылдың кезіндегі хикметтерден де жоғары хикметтерге жететін біз дайындауымыз керек. Қазақтың осы қасиетті ұлғыздарын. Сонымен біз енді әлемге танымал боламыз. Себебі сол келген үнмен байланысты қазақ халқына қазір берекет келеді, хикмет келеді, жұрт рухани ойысынан ояна бастайды. Мына аяндар деген өзі, мысалы бір адам аянға жалғанша, он адамға Алла тағала соның несін жалап қояды. Әне солай болсын. Соған біз жетуіміз керек. Алланың ғылымында кереметі қоса жүреді деген. Сондықтан енді қазір біз не, осы ғылым дегеннің өзіне, ғылым деген қазір оны біз үш тілмен емес, бұл Құдайдың үнінен пайда болады. Енді сол мына Алла тағаланың келіп жатқан шындығын, батаның хақиқатын халыққа ұғындыру керек. Оны бірінші осы мына ел билеушілер, депутаттар, біздің мына профессор, ғалымдарымыз, бізге қазір осындай аққу сұңқарларымыз көбейетін болса, біз ашық жеткізуге болады да. Сендерге аруақ мынандай деп тұр. Аруақ ешкімге оған бұл қоғам әлі дайын емес. Қоғам жоқ, қоғам дайын болатын күтетін уақыт жоқ. Адамда дайын емес ол, адамдар дайын. Өйткені қазір біз сол қазір мына рухани жаңғыру дегеннің өзі әр адамды рухани Құдаймен жалғау керек, ояту керек. Бүкіл қазақ халқының 90% 90% жындымыз қазір. Бәрімізде жын бар. Бәріміз жындымыз. Жын дегенде негізі олар жын бір жануар сияқты көрінеді. Жын деген энергетика түрі емес пе? Энергетика қуат қой, сен адамның жарату қабілеті қой. Жын деген адамның естіп, біліп, көріп, соны жарату қабілетін жынмен болады ғой енді. Жын деген от. Адамда оттық сипатының бәрі жынмен байланысты. Өйткені жындарды оттың жалынан жараттың өнді. Жүрек сенің табаныңда үндейді тұр, нені анықтай алмайды. Оған бас қабар беруші мінекей. Сондықтан төртеу түгелін болса төбеден келеді деген қазақтың мақалы, әуел басың тазармай, сен төбеден шыққандай аянға да ештеңеге де жалғана алмайсың деп тұр мінекей. Мына шындықтан ақпарат керек, Құранның үнін ашу керек. Құранның үнін ашу үшін қазір бізге мына аққу сұңқарлар дайындау керек. Ордалардың тәртібін дұрыстау керек. Орыслардың қандай үлгісін, аққу деген, сұңқар деген қандай болады деген, жалпы дін адам қандай болатын үлгісін қалыптастыру керек. Халық мына шетелдерден ағылып келетін болады. Осын ұлықсатын алса, оны Құдай өзі хабар береді да. Ағылып келеді ғой аға, бірақ деген жаңағы саған дайындау керек. Әулиелерді бүлдіреді ғой. Осы жаңалықта бір хабардан бір не көрдім, тақырып көрдім. Жаңағы әулиелер жерде жаңағы туристерді апарып жүр екен. Жаңағы хабардың жаңағы жүргізушісі қыз бала шортымен ұрып жүр ана жерде. Енді ол деген өзі түсінбеген нені өзгеге қалай түсіндіреді? Айтылып жатыр ғой, әулие әмбірінің басына барғандар тұқымменен құрылсыңдар деп жатыр. Жаңағы әулиелер жерін атыр кетті дейді ғой. Сен біз қалай болса дәресіз болғанның өзінде, еркектердің жарамбас барғанның өзінде де содан зиян шегеді. Міне сол үкім енді басталды. 30 әулиенің басында осындай шақ түседі деп жатыр. 30 әулиенің басына барып талайлар өзі жынданып кететін болады. Талайлар өзіне барып кәдімгі осындай қалай болса солай барып жаңағы тәртіппен бармаса. Тәртіппен бармаса, сонан мына көлік апатқа ұшырайтын болады, өліп кететін болады, халықты енді Құдайдың өзі осылай қорқытады. Міне қазір турист әкелеміз дейді, сол туристеріңді қайтып келмейтін қылып жібереді Құдай міне. Өйткені құтыр шығып кетуі мүмкін үстеріне. Неше түрлі нәрсе болуы мүмкін. Міне шақ түседі деген Алланың үкімі түсті. Бірақ енді биліктің құлағына алтын сырға ғой.